Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Мәлік Құлшар мен Снежан Имашева облыста болып, су тасқынынан зардап шеккен Қаратөбе, Шыңғырлау және Жәнібек аудандарының тұрғындарымен кездесті. Депутаттар мемлекет тарапынан көмек көрсетілетінін айтып, мәселелерді өздерінің жіті бақылауында ұстайтынын жеткізді. Мәлік Құлшардың су тасқынынан зардап шеккен аудандарға сапары Қаратөбе ауданы Шалғын ауылынан басталды. Депутат ең алдымен балалардың оқуы ұйымдастырылған мәдениет үйінде болып, оқушылармен және ұстаздармен кездесті. Қазіргі таңда мұнда барлығы 37 оқушы білім алуда. Олардың қалыпты сабақ оқуына барлық мүмкіндік жасалған, киім-кешек пен қажетті оқу құралдарымен қамтамасыз етілген. Ауылға облыс тұрғындарынан гуманитарлық көмек әлі де жеткізілуде. Гуманитарлық көмектер келіп жатыр халыққа. Бірінші жағдайда тамағы мәселесі халыққа ұн басқадай қоректі заттар мақсатында келіп түсті көмектер көмек. Ол енді халыққа түгел үлестірілді. Одан кейін Аманат партиясының атынан халыққа гуманитарлық көмек келді. Облыстық діни басқармасы имамның атынан зекет қайырымдылық қорынан келіп түсті. Аудандық білім беру бөлім жанынан, аудандық мекемелер жанынан қайырымдылық көмектер әлі де келіп жатыр халықтың жағдайына байланысты. Қазіргі таңда халық азықтықпен толық қамтамасыз етілді. Ендігі халықтың қазіргі таңда сұрауы осы ауылдың, шағын ауылдың мектебін жаппай, мына халықтың сұранысы бойынша тыңнан жақсы үй салып берсе деген ой, сосын мектеп. Ең бірінші осы ауылды ұстап тұрған мектеп, сол мектебі жалмаса екен деген халықтың өзінің негізгі үміті. Шалғындағы 45 үйдің 29-ы қарғын судың астында қалды. 23-і мүлде тұруға келмейді. Ауыл тұрғындары су кірмеген үйлерге 3-4 отбасыдан бөлініп орналасқан. Қазір ауылда құлағалы тұрған үйлерді сараптау жөніндегі комиссия жұмыс істеуде. Мәлік Құлшар үйлерді аралап көргеннен кейін тұрғындармен жүздесті. Ауыл халқы ешқайда көшкісі келмейтінін айтып, жаңа мектеп пен үйлер салынса деген өтініштерін жеткізді. Негізгі мақсатымыз не? Осыны көзіммен көру, халқымызбен кездесу, тұрғындармен кездесу, жағдайын білу және облыс басшылығына кіріп осы жағдайларды баяндап, облыстық бюджеттен қаржы бөлуге жағдай жасау, ондай мүмкіндік болып жатса, республикадан қаржы бөлуге мүмкіндігін қарастыру үшін келіп отырмыз. Балалар келіп қайтадан оқып жатыр екен, бұл жақсы нәрсе және ауылдың тұрғындары ешкім көшу тілек білдірмепті басқа жаққа. Ауылда мал ұстауға, мал санын көбейтуге жағдай өте жақсы екен және бұл ауылға газ, ауыз су, өзінен өзі жарық бәрі өткізілген екен, сондықтан халық осында тұрғысы келеді. Мемлекеттің және соны біз жоғары органдарға жеткіземіз. Басты мақсатымыз осы халықтың осы жерде қалғысы келіп, осы жерде тұрғысы келіп, осы үйлерді болашақта тұруы мүмкіндік болмаса, жаңа үй салуға жағдай жасау. Мәжіліс депутаты ауданда төтенше жағдай жарияланғандықтан ешқандай конкурссыз қаржы қарастыру мүмкіндігі бар екенін айтып, құрылған комиссияның шешімімен апатты жағдайдағы мектептің орнына 60 орындық білім ордасының салынатынын жеткізді. Облыстағы төтенше жағдай жарияланған тағы бір аудан Шыңғырлау. Мұнда су тасқыны Шыңғырлау Ақшат 8-сай жолын бірнеше жерден бұзып, көпірлер мен қора жайларды шайып кетті. Алмаз және 8-сай ауылдарының тұрғындары қарғының құрсауында қалды. Қазір су тартылғанмен тасқының салдары әлі жойылған жоқ. Мәжіліс депутаты Снежана Имашева қайыңда ауылында болып, бұзылған көпірді қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Біз қазір су шайған Шыңғырлау Ақшат 8-сай жолында тұрмыз. Су тасқынының салдарын жою жұмыстары жергілікті әкімдіктер тарапынан да, төтенше жағдайлар құрылымдар тарапынан да белсенді жүргізілуде. Ауылдардың тұрғындары да бүлінген нысандарды қалпына келтіруге атсалысуда. Көп ұзамай жағдай тұрақталады деген сенім мол, бірақ алдағы уақытта бекіністер мен су өткізгіштері бар көпірлер салу қажет. Өңірге сапары барысында Мәлік Құлшар Жәнібек ауданына қарасты Жақсыбай ауылына да арнайы барды. Қарғын су кірген үйлерді аралап, ауыл халқымен жүздесті. Эвакуациялық пунктке орналастырылған отбасылармен жолығып, жағдайымен танысты. Уақытша қосынды паналаған отбасылар құлаған үйлерін қалпына келтіруге көмек сұрайды. Үйіміз суға кетті кеше, сосын осында бала шағамызбен эвакуациялық осында отырмыз. Жолдасым да пенсионер, өзім де пенсионермін. Балам қалада жұмыс істейді. Келінім осында үш немереміз бар. Осында тұрып жатырмыз. Жаңа көше жақтан келіп су кіріп, бір 15 минуттың ішінде үйге су толып, жаңағыдай біздер шықтық, қашып шықтық. Жаңағыдай сол ауылдағы Хабиб Халиуллин атындағы шекарашылар келіп, мектепке алып келді бәрімізді. Сол мектепті паналадық. Одан кейін су басылғаннан кейін барып қараған кезде үй жаңағы апатты жағдайда тұр екен. Барлығы жеткілікті, бәрі де бар, тек үй мәселесі сол
үйімізді ыңғайын шешіп берсе, үйімізді шешіп берсе дейміз. Енді депутаттар су тасқыны мәселесі жіті бақылауда болатынын айтты. Арнайы комиссиялардың шешімімен зардап шеккен тұрғындардың материалдық шығындары өтеледі. Қажет болған жағдайда заңнамаға да өзгеріс енгізілуі мүмкін. Динара Жұмабекқызы, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.